Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздерге күріштен тоник жасау жайында айтамын. Күріштің теріге пайдалы әсерін ең алғашқы болып кәдеге жаратқан жапон әйелдері. Олардың күріш алқаптарында жұмыс істеген күндерінен кейін қол терісінің тегіс және жұмсақ болатынын байқайды. Әрине, бұның барлығында күріштің тек қана қолдың терісіне ғана емес, шашқа және косметикалық өндірістерге қолданылған өнім болғанын білеміз. Сондықтан күріштен тоник жасап, оны жиі қолдану кез келген әйелдің қолынан келеді. Және барлығына бірдей қолжетімді дүние. Күріш тонигі бетті ағартады. Әсіресе ашық күн астында көбірек уақыт өткізетіндер үшін таптырмас мүмкіндік. Тоникті жасау үшін 100 грамм күрішті салқын суға 3 рет жуып алыңыз. Күріштің суы тап-таза болғанша жуудың қажеті жоқ. Сыртындағы шаң кетсе болады. Тазалап жуып алған соң күріштің үстіне 250 мг салқын су құйыңыз. Минералды газсыз суды пайдалансаңыз, әсері күшейеді. Егер құбыр суын алатын болсаңыз, оның фильтрдан өткенін қолданғаныңыз абзал. Қайнаған суды салқындатып пайдалану да жарамайды. Күрішке минералды суды құйған соң, ыдыстың қақпағын жауып 3-4 сағатқа қалдырыңыз. Күріш осы уақыт аралығында жібейді. Жібіген күрішті қолмен бір-бірлеп үгітіп, өте ұсақ болғанша езгілеңіз. Осылай 10 минутқа қалдырып қойыңыз. 10 минуттан соң күріштен суын бөліп аласыз. Бізге керегі күріштің өзі емес суы. Осы суды шыны ыдысқа құйып пайдаланып болған соң, қалғанын тоңазытқышқа сақтаңыз. Ескертетін бір жағдай, тоңазытқышта сақталған күріш суын 3 күннен артық сақтауға болмайды. Пайдаланып көріңіз.